Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгін біз 7-ші сынып алгебрасының 38-ші сабағын өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы – алгебралық бөлшектің негізгі қасиеті. Жай бөлшектердің негізгі қасиеттерін білесіңдер. Егер бөлшектің алымы мен бөлімін 0-ге тең емес бірдей санға көбейтсек немесе бөлсек, бөлшектің мәні өзгермейді. Рационал бөлшекті өрнектерде де осындай қасиет бар. Кез келген А, Б тең емес 0-ге және С тең емес 0-ге сандары үшін А бөлінген Б тең болады АС бөлінген БС-ға. Яғни бұл жерде А бөлінген Б бөлшегін бірдей С айнымалысына көбейтіп отырмыз. Бөлшектің алымын да бөлімін де бірдей санға көбейтсек немесе бөлсек, бөлшектің мәні өзгермейтін. Сол себепті теңдік дұрыс орындалады. Енді осы теорема бойынша мысалдар қарастырайық. Мысал үшін мынандай бір алгебралық бөлшек берілген, осы берілген алгебралық бөлшекті қысқартайық. Жаңа ғана айттық, бірдей санға көбейтсек немесе бөлсек, бөлшектің мәні өзгермейтін. Біз қысқарту үшін бөлуіміз керек. Бірдей санға немесе өрнекке бөлшектің алымында бөлімінде бөлу қажетпіз. Ол үшін ең алдымен 15 және 12 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін тауып алайық. Ол екеуіне де бөлінетін ең үлкен сан, ол әрине 3. Сонда тағы да айнымалыларына қарайтын болсақ, бөлшектің алымында да бөлімінде де А айнымалысы бар. Сол үшін бөлшектің алымында бөлімінде 3А-ға бөлуге болады. Яғни 12 мен 15-ке ең үлкен ортақ бөлім 3. Және де XA мен YA-ны А-ға бөлуге болады. Өйткені екеуінің де құрамында А айнымалылары бар. Сол кезде 12-ні 3-ке бөлетін болсақ 4 болады. А-ны А-ға бөлсек жойылып кетеді. X қалады. Сонда 4X бөлінген бөлімінде 15-ті 3-ке бөлетін болсақ 5 қалады, ал А мен А қысқарып кетеді, сонда Y қалады. 4X бөлінген 5Y деп есептің жауабын жазамыз. Немесе осы тұрған жерінде алады бір-біріне бөліп қысқарып жіберуге болады, сосын бөлшектің алымында бөлімінде 3-ке бөліп жазуға болады. Өздеріңізге қандай есеп шығару жолы ыңғайлы болса, сол жолмен шығарғандарыңыз дұрыс. Келесі мысал. 48A квадрат С квадрат бөлінген 36AC. Бұл үшін ең алдымен 48 бен 36-ға ең үлкен ортақ бөлгішті табу болайық. 48-ге де 36-ға да бөлінетін ең үлкен сан әрине 12. 12-ні 48-ге де 36-ға да бөле аламыз. Алымында бөлімінде АС-ға бөліп жібере аламыз. Өйткені бөлшектің алымында да А айнымалысы бар, және С айнымалысы бар. Бөлімдері тура сондай А және С айнымалылары бар. Сол себепті бөлшектің алымында бөлімінде 12 АС-ға бөліп жіберуге болады. 48-ді 12-ке бөлетін болсақ 4 шығады. А квадратты А-ға бөлетін болсақ А-ның өзі қалады. С квадратты С-ға бөлетін болсақ С-ның өзі қалады. Сонда 4 А-сы қалады. Ал 36-ны 12-ке бөлетін болсақ 3 болады. А-сыны А-сыға бөлетін болсақ 1 болады. Сонда 3-тің өзі ғана қалады. 4 А-сы бөлінген 3 деп қысқарта аламыз. Немесе келесі мысал. 4 А бөлінген 2 А-с квадрат. 4 пен 2-ке ең үлкен ортақ бөлгіш әрине 2, ал жоғары сындары бөлімінде А болғанына байланысты А-ға да бөле аламыз. Бөлшектің алымында бөлімінде бірдей санға бөліп отырмыз. Сол себепті бөлшектің мәні өзгермейді. Сонда бұл тең болады. 4 А-ны 2 А-ға бөлетін болсақ 2 шығады, ал 2 А-С квадратты 2 А-ға бөлетін болсақ С квадрат қалады. Өйткені мынаны мынаға бөлген кезде 2 А-лар қысқарып кетеді, тек қана С квадрат қана қалады. Біз бұл бөлшекті қысқарту үшін алымында бөлімінде 2А деген айнымалыға бөлдік. Келесі соңғы мысал. 75 π-дің 4-ші дәрежесі көбейтілген Q, 150 π-дің 5-ші дәрежесі көбейтілген Q. Алдымен 75 пен 150-ге ең үлкен ортақ бөлгіш ол 75-тің өзі. 150-ді де 75-ке бөле аламыз, 75-ті де 75-ке бөле аламыз. Ал енді қалған айнымалыларды қысқарту үшін бөлшектің алымында да бөлімдері бар. Айнымалының ең кіші дәреже көрсеткішін алсақ жеткілікті. Яғни P-ның 4-ші дәрежесін аламыз, және де Q-дың 1-ші дәрежесін аламыз. Сонда бөлшектің алымында бөлімінде бөліп жібереміз 75 P-ның 4-ші дәрежесі мен Q-дың 1-ші дәрежесіне. Өйткені айнымалылардың ең кіші дәрежесі P-ның 4-ші дәрежесі болып тұр, ал Q-дың 1-ші дәрежесі болып тұр. 75 пен 150-ге ең үлкен ортақ бөлгіш ол 75 саны. Олай болатын болса, бөлшектің алымында 75 π-дің 4-ші дәрежесіне Q бөлінген 75 π-дің 4-ші дәрежесі көбейтілген Q-ді бөлетін болсақ, ол жерден 1 қалады.
Ал 150-ді 75-ке бөлсек 2 болады. Пидің 5-ші дәрежесі Q бөлінген пидің 4-ші дәрежесі Q. Пидің 5-ші дәрежесінен 4-ші дәрежесін бөлсек 1-ші дәрежесі қалады. Q-ға Q-ді бөлетін болсақ 1 болып кетеді. Яғни олар бір-бірімен қысарып кетеді. Сонда мына бір бөлшекті қысқартатын болсақ, 1 бөлінген 2 пи деген бөлшек шықты. Осылайша сіздер бөлшектің алымында, бөлімінде бірдей санға көбейтіп немесе бөлу арқылы бөлшектің мәнін өзгертпей, оны қысқартуға мүмкіндіктеріңіз бар. Алгебралық бөлшектердің қасиеттерін қарайтын болсаңыздар, тура жай бөлшектер сияқты қасиеттерге ие.